Барлыктарыңызга ассаламу алейкум. Менин YouTube каналыма кош келдиңиздер. Менин алдагы видеоларымды жоголтуп алмас үчүн менин каналыма тиркелип коюуду умутпаңыздар. Бүгүн силерге осындай алма менен катпарлы камырдан татты дайындайтын боламын. Кажетти алма, жумуртка, катпарлы камыр жана де корица кажет. Алдымен алмамызды осылай дөңгелекше етип, барлыгын турап аламыз. Ортасында қатты жерлерін осылай дөңгелектеп, яғни кесіп алатын боламыз, яғни барлық алмамызды осылай кесіп алуымыз қажет. Алмамыздың қабығын ашып тастайтын боламыз. Корицамызды сеуіп, ұзынша етіп, осылай бөліктерге бөліп аламыз. Дөңгелекшелерімізге осылай домалақтап, яғни барлығын орап шығуымыз қажет болады. Духовкамызға, яғни барлығын 150 градуста жарты сағаттай пісіретін боламыз. Міне біздің ерекше дайындалған тәттілеріміз дайын болды. Міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңесімді беремін. Және де менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.